Осы тек сәуір айымыздың осы алғашқы 10 күнде біздерге осы 2 жәбірленуші хабарласты. 2 тұлғаны да жаңағы 1 айдан астам алдап, ішкі істер жаңағы құқық қорғау органдарының жаңағы арнайы іс-шара өткізіліп жатыр деп, ұлттық банк қызметкерін қосып, аталған жаңағы тұлғалардың есеп шоттарындағы ақшаларын жымқырған. Сонымен қоса, бұл осы аталған 2 тұлғаның пәтерлерін саттырып, жаңағы ақшаларын осы жаңағы дроперлердің есеп шотына аудартқан. Нәтижесінде қазіргі уақытта осы тек 2 тұлға бойынша бізде 60 миллионнан астам мысалға шығын келтірілген. Бұнда 1 тұлғаға 36 миллион шығын келтірілген. Яғни нақтырақ айтатын болсақ, жаңағы біздің бір жәбірленушіміз өзінің 2 пәтерін сатып, жаңағы дроперлердің есеп шотына салып жіберген. Айта кеткім келеді, біздерде деген мына құқық қорғау органдары ешқандай жаңағы жедел іздестіру іс-шараларын жаңа телефон арқылы жасалмайды. Енді бұл жерде алдаудың бірден-бір түрі бұл жаңағы құқық қорғау органдарымен ұлттық қауіпсіздік комитеті ұлттық жаңағы банк қызметкерлерімен бірлесіп жаңағы арнайы жедел іс-шараларын өткізіп жатырық деп айтып алдаған. Бұл жерде мен айтқым келіп тұрғаны, ешқандай жедел іс-шара біздерде жаңағы құқық қорғау органдарымен жаңағы ұялы телефон байланыс арқылы іс-шара өткізілмейді. Оның ішінде мына бейне хабарлама жүргізу арқылы. Яғни біздердің осы алдаған тұлғаларымызды да жаңағы бейне хабарлама арқылы шығып, өзінің полиция қызметкері ретінде киініп отырғанын көрсетіп, және жаңағы жасанды интеллект бойынша бетін осы біздің танымал еліміздің танымал тұлғаларының бетін жасанды интеллект арқылы ауыстырып, алдап, нәтижесінде үлкен көлемде жаңағы біздің тұрғындарға шығын келтіріп жатыр.